Жаңа жыл мерекесі қарсаңда шыршалар орманшылардың күшейген күзетінде. Бүгінде облыс бойынша 59 мобильді топ пен 30 стационарлық бекет құрылған. Жасыл желкенді заңсыз кескендер қандай жауапқа тартылады? Ол жөнінде толығырақ келесі бейнематериалымызда. Мұндай тексерістер ормандағы бекеттерде 90 айынан басталған. Өйткені жаңа жыл мерекесі жақындап келеді. Аталмыш мейрамның сән келтіру үшін жас қарағайларды заңсыз кесетіндердің саны артады. Егер орманшылар осы уақытта заң бұзушыны қолға түсірсе, ол жауапкершілікке тартылады. Қала маңайында 6 стационарлық пост орнатылды, және 14 мобильді группа. Олар әрдайым осы ағаштарды күзетуде. Бір заңсыз кесілген ағаш үшін 15 МРП айыппұл төленеді. Қарағай өсетін Куйбышев орман шаруашылығының аумағы 300 гектар шамасында. Мына жасыл желкендер 1990 жылдары отырғызылған. Бүгінде олар жайқалып өсіп айналаға көрік беріп тұр. 90 айынан бастап мұнда ұрлық фактілерін болдырмау үшін бақылау шаралары күшейген. 1990-дан бастап күзет көбірдік. Күндіз-түні күзетіміз ағаштарды. Әлі онда ешқандай жақылықтар болған жоқ ағаштың ішінде. Түнгі қарай келеді ғой, сосын таң ата келеді. Күндіз енді мұн жақта демалатындар бар, сондықтан ондай қорқады мұнда келуге. Кешке қараңғы түс көрсін сол кезде. Ол кезде сағат 12-ден кейін мастер келеді или управлениядан келеді, солармен келіп біз осы ағаштарды аралап түні бойы жүреміз сол кісілермен. Жалпы облыс бойынша 59 мобильді топ пен 30 стационарлы бекет құрылған. Жаңа жылдық шыршалар тек ауқымды іс-шаралар өткізгенде қала мен аудан әкімдерінің тапсырысы бойынша кесіледі. Ал үйлерін жаңа жылға сәндеу үшін тұрғындар базарларда сатылатын қарағайларды сатып ала алады. Жасыл желкеннің 1 метрлігі 500 теңгеден болса, одан биіктері 1,5 теңгеден саудаланады. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.